Рұқсат па, Ереке? Кіріңіз, кіріңіз. Отырыңыз. Сендей азаматтарды көргенде біз қуанамыз ғой. Қош келдіңіз. Қалайсыздар, жағдайларың жақсы ма? Тыңдап тұрмын. Ереке, үйді аяқтадық. Енді соған тек өзіңіздің ғана қолыңыз қалып тұр. О, тамаша. Енді мен ол үйді көрмей, тексермей, ана қағаздарыңа қалай қол қойып, ойланшы өзің. Ереке, негізі сіздің қызметкерлер алдында өздері келіп көріп кеткен, қалған Басекең өзі шешеді деген. Білем. Барлығынан хабардармын. Бірақ әлі бітпеген жерлері көп. Бітіретін жерлері бар. Аяқталмаған істер бар. Соның бәрін соңына дейін нүктесін қою керек. Ереке, енді осыған дейін қаншама үйлерді салып жүр, қаншама үйлер қабылданып жүр. Енді ол жағын өзіңіз де білесіз ғой. Енді мынау жаңадан салынған үйіміз қаланың сыртында, таза ауа. Енді әрмен қарай тұрғындар өздері сатып алса, қалған дүниелерін әрмен қарай өзі жұмыс жасап жатар. Өзіміз сөзімізден таймайтын жігіттердің қатарынанбыз ғой. Уайымдамаңыз, Ереке. Міне, мынаның ішінде рахметім бар өзіңізге. Солай ма? Мен де түсінігі бар жігіттерді бағалаймын. Рахмет. Жолдарың болсын. Сіздердің таңдауларыңыз өте керемет үйге түсті. Бұл үйді сенімді компания салған. Сондықтан барлық детальдары дұрыс қарастырылған. Рахмет. Біз де таңдаудан қателеспейді деп ойлаймын. Не, жан? Әрине, бұйыртса бала-шағамыз өз елімізде ойнап жүретін болады. Бұйырса әкеме қуанып айтатын болдым ғой. Сөйтші, ато күйеу баланың қолынан дым келмейді деп сенімсіздік танытып жатыр. Негізі әкемнің бәріне жаны ашып жүреді. Құтты болсын. Енді мына екі жерге қолдарыңызды қойсаңыздар болды. Ал балдарым, бүгін үлкен шаруаны бітіріп қуанып тұрған жағдайым бар. Сол себепте барлықтарыңыздың басыңызды қосып, осы мейрамханаға шақырып, отбасыммен атап өтуді жөн санадым. Ал қызым, тыңдап тұрмын. Айта бер, бүгін бір жақсы жаңалықтардың күні болғалы тұр ғой. Жақсымыз, әке. Сіз үшін қуаныштымыз. Біздің де жақсы жаңалығымыз бар. Біз күйеу балаңыз екеуміз жақында үйлі болғалы жатырмыз. Ой, тамаша, керемет болған екен. Құтты болсын. Қай жерден алып жатсыңдар үйлеріңді? Ауасы таза, тыныш болсын деп қаланың шетінен салынып жатқан үйден алып. Ереке, енді осыған дейін қаншама үйлерді салып жүр, қаншама үйлер қабылданып жүр. Енді ол жағын өзіңіз де білесіз ғой. Енді мынау жаңадан салынған үйіміз қаланың сыртында, таза ауа. Енді әрмен қарай тұрғындар өздері сатып алса, қалған дүниелерін әрмен қарай өзі жұмыс жасап жатар. Өзіміз сөзімізден таймайтын жігіттердің қатарынанбыз ғой. Уайымдамаңыз, Ереке. Міне, мынаның ішінде рахметім бар өзіңізге. Неге ол үйге тоқтадыңдар? Басқа үй құрып қалды ма? Енді елдің бәрі осы үйді мақтады. Оның үстіне сіздің қағаздардан шешім берген қолдарыңызды көріп қалдым. Менің әкем әділ әрі адал ғой.